Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіз бе? Балалар, бүгін сендермен біз ұлттық ойындар туралы айтатын боламыз, иә? Ұлттық ойындардың қандай түрін білеміз, балалар? Қандай түрін білеміз? Асық ату, бестемше, аха, тағы да қандай ойын? Аударыспақ, қыз қуу, тағы да түрлі қазақтың ұлттық ойындарын білеміз, иә, балалар? Соның ішінде бүгін біз шертпек ойын ойнаймыз. Балалар, бұл ойынды сендерге түсіндіріп жіберейін, ойналу шартын. Мына жерде тұрған төрт асықпен шерту арқылы әр деңгейдегі жолақтарға жетеміз. Әр деңгейде бізде бірінші деңгейде бір, екі, үш, төрт, бес асықтан тұр, иә? Әр деңгейдің өзінің асықтары бар. Және де біз шерткен кезде асығымыз қай деңгейге түседі, сол деңгейдің асықтарын қосып, өзімізге ұпай жинаймыз. Жарай ма? Кәні, бері қарай келеміз. Бірінші біз Санжардан бастаймыз. Санжар, келе ғой. Санжардан бастаймыз. Санжар ойнайды бірінші. Кәні, Санжар шертеді. Жарайсың, керемет, Санжар. Санжардың екі асығы төртінші деңгейге, бір асығы бірінші деңгейге және бір асығы үшінші деңгейге. Санаймыз, Санжар. Бір, екі, балалар, бірге. Үш, төрт, 5, 6, 7, 8 асық. Сонда біздің Санжар 8 ұпай жинады. Келесі бізде Мансұр шығады. Мансұр, жарайсың, келе ғой, Мансұр. Кәні, балалар, біз қалғандары істемей отырамыз. Мансұр, шерте ғой. Жарайсың, Мансұр. Жарайсың, Мансұр. Шерте ғой. Жарайсың, Мансұр. Мансұр үшінші, екінші, бірінші деңгейде болды, иә, Мансұр? Санаймыз асығыңды, ұпайын санай қоямыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты ұпай жинапты, иә? Жаңа Санжар бізде қанша ұпай жинады? 8. 8 ұпай жинады. Мансұр бізде енді 6 ұпай жинады. Келесі Руслан келеді. Руслан, келе ғой. Санжар, Русланға демеп отырамыз. Кәні, Русланның асықтары қай жерге шығады екен, қанша ұпай жинайды екен? Руслан, кәні, тез. Жарайсың, тағы да жарайсың. Келесі, жарайсың, жарайсың. Бірінші, екінші, үшінші деңгейде тұр. Руслан, санай ғой. Бір, 2, төрт, бес, алты ұпай жинапты. Жарайсың. Мансұр да 6 ұпай жинады, иә? Бізде Санжар ғана алдыда келе жатыр. Шәкәрім, келе ғой. Шәкәрімнің ұпайын көрейік. Жарайсың, кәні, жарайсың, керемет, керемет, жақсы шертеді екен. Төртінші, екінші, бірінші деңгейде тұрсың. Кәні, санайық. Бір, 2, үш, 4, 5, 6, 7 ұпай жинады. Жарайсың. Сонда бізде алдымызда келе жатқан Санжар неше ұпай? 8 ұпай. Руслан мен Мансұр 6 ұпайдан, Шәкәрім 7 ұпай жинады. Жарайсыңдар, балалар. Сендерге ойын ұнады ма? Ұнады, керемет ойын екен.